Шығыс өңірлік қолбасшылығында тактикалық арнайы жаттығу өтті. Шара барысында кез келген жағдайға, соның ішінде ланкестермен күреске әзір болу жолдары пысықталды. Жеке құрам күндіз ғана емес, түнде де әрекет етудің әдіс тәсілін меңгерді. Барлығын осы студияда отырып жайып салмайын, оқу жаттығудың бел ортасында жүріп, түрлі тура бір соғыс алаңында жүргенде әсер алған әріптесім жалғастырады. Жаттығулардың сценарийі бойынша заңсыз қарулы топ қаланың іргесіндегі бос үйлердің біріне бекініп алады. Бұл мәлімет анықталған соң барлаушылар аумақты қоршауға алып, қауіптің бетін қайтаруға көшті. Шұғыл әрі жинақы қимылдардың арқасында бандиттардың бір тобы осы жерде қолға түссе, ендігі бір бөлігі қаланың іргесіндегі өзенге қашып құтылмақ болды. Бірақ оларды да арнайы жасақ күтіп тұрған болатын. Жалпы осындай жаттығулар кез келген ауа райында, кез келген қимыл әрекетке дайын болуға үйретеді дейді ұйымдастырушылар. Ертіс өзенінде еркін жүзіп үйренген барлаушылар қалған топты қысқа мерзімде тізе бүктірді. Ауа райының қолайсыздығы, міне қар жауып тұр, қар аралас жаңбыр жауып тұр. Соған қарамастан әрқашан кез келген тапсырманы орындауға әзір деп сеніммен толықтай айта аламын. Шығыс әскери округының жауынгерлері түндегі ұрыстар бойынша да әдіс тәсілдер меңгерді. Зеңбіректен ату жаттығулары да ойдағыдай өтті. Алдағы уақытта заманауи қауіп-қатерге қарсы тұру үшін мұндай жаттығулар өткізіле береді дейді ұйымдастырушылар. Болат Көкенайұлы, Анатолий Тернов, Берік Жобалайұлы, хабар 24, Шығыс Қазақстан облысынан.